Что москвич распутач со стройки, короче. Кошмар. На, о, екі үйдің крышасы жерде жатады. Крыша полный түшіп қалып тұр. Дворды, бияқты, детский бір площадкаларды басып, плюс бір баланы басып алған скорыйға алып кетіп тұр азыр. Иди, арген мою машину тоже отгони башка жаққа. Офигеть. Офигеть. Крыша. Школу делали крышу, вот она слетела, представляете? Вот такая вот фигня. Здесь лист, огромные листы. Вот с этих двух зданий.